жаңалықтарымызды әрі қарай жалғастырайық елорда балабақшасында меңгерушілер бүлдіршіндерді тамақтандыруға бөлінген қаржыны ұрлады олар мәзірге сәйкес қажетті азық түлік көлемін көрсете отырып өтінім берген бірақ өтінім берушімен сөз байласып жалған құжат жасаған қылмыстық схеманың ұйымдастырушылары бұрын сотталған болып шықты сотта прокурор кінәлілердің ісін айғақтайтын барлық құжатты ұсынды нәтижесінде 5 балабақша меңгерушісі екі жылдан 3 жылға дейін бас бостандығынан шектелді меңгерушілердің келтірілген залалды өтегені кінәлерін толық мойындауы және кішкентай балалардың болғаны жазаларын жеңілдетті Аулардың свайласы сыбайласы жыл бас бостандығынан айырылды жымқырған 35 миллион теңгеден астам қаражат бюджетке қайтарылды Садов. балабақшаның бұрынғы басшылары тауарды жеткізушімен қылмыстық келісімге келген анықталды мемлекеттік айыптаушы прокурор сотталғандардың кінәсі туралы барлық дәлелдемен ұсынды сот үкімімен балабақша меңгерушілеріне пробациялық бақылау белгіленді жазаға оларды мәжбүрлі еңбекке тарту қосылды